Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбектің назарына. Алматыдағы нөмірі 175-ші гимназияның бір топ ата-анасы 2-90-ның ортасынан бастап мектептегі дене шынықтыру киімінің қайтадан ауысып жатқанына наразы. Айтуларынша, оқу жылы басында бірыңғай киім алған 1500 оқушы енді дағдарыс қысқан уақытта 6000 теңгеден қайтадан жаңа формаға тапсырыс беруі тиіс. Ата-аналар шағымы бойынша мектепке Манас Қайыртайұлы барып қайтқан еді. Нөмірі 175-ші жаңа ғасыр гимназиясы бірыңғай оқу формасымен шектеліп қалмай, спорттық киімді де біркелкі қылуға көшіпті. Мұндай шешімді жыл ортасында қабылдағаны ата-аналар үшін түсініксіз. Олар оқу маусымы басталарда мектеп мұндай өзгеріспен бәрімізді хабардар етпеді дейді. Сөйтіп балаларға қайта-қайта киім сатып алуға мүмкіндігіміз жетпейді деп мұңын шақты. Балаларымызға зияны тимес пе екен деп қорыққан олар бейнелерін, ат жөндерін жасыруды өтінді. Серіге ескертпедім, хотя сұрағанбыз біз басында, жылдың басында. Қалай болады деп сұрағанда айтқан, ұстақ асты қара болсын деп. А енді қазір вот осы алындарда, алындарда, ақша жинандарда, алындарда деп жатыр. Әрине, ата-аналардың барлығы бірдей бұл форманың бағасына қарсы емес, бірақ кешестігендерін жасырмайды. Сөйтіп пікір екіге жарылып отыр. Жаңағы ата-аналарым бәрін бір ауыздан келісіп, ал енді 42-тің басында айтылды сіздерге. 42-тің басында оны естімедім. Біз жақын естідік. Қазір обязательно порядке алындар деп отыр да бізге. Бізде мысалы 3-4 бала оған қиын да каждый налога. Ойлы вообще, мысалы, үлкен класта вообще сөйлеспей сразу алғыздырып отыр да аласыз да аласыз. Заманда кейін заманда енді кішкене шығындау, конечно, бірақ енді апайдың көңіліне қарап алу керек шығар. Мектеп әкімшілігі бірыңғай спорттық киім киюді ата-аналар ұсынды деп ақталды. Тіпті күні бүгінге дейін бірде бірі шағым жасамапты. Айтуларынша, жетім балалар мен көп балалы отбасыларға жеңілдік қарастырылған екен. Ал бірыңғай форманы Ақбота фирмасы тігетін айтылып қалды. Бірінші жиналыс 42 айында болған болатын ата-аналар жиналысы. Сол кезде осы ата-аналардың ұсынысы балалардың да бұл жерде пікірлері жаңағында ескерілген болатын. Енді мұндай әңгіме шығып жатқан енді кім біледі, ол жағын біз әлі біле бермейміз енді. Мектептің ақша жинап жаңа спорттық киім тігу туралы бастамасына әр сыныптан қарсылық білдіріп жатқан ата-аналар бар болғанмен, бәрі эфирге жүзін көрсетіп айтуға жасқанады. Оқу ордасының ата-аналар ұсынысы деген жауабын оқушылар да өтірікке шығарды. Енді ол мектептің талабы болғандықтан алу керек. Барлықтарың алудан керек деп жатыр ма? Иә, айтты. Барлығың алып жатсыңдар мендер? Иә. Қашан берді сендерге? Бір апта болған шығар. Кейбірлеріне ұнамайды. Иә, жарты адамдарға ұнамайды, кексі келеді. Ал қыркүйекте барлық ата-ананы жиып өзгерістен хабардар еттік деген мектеп басшылығының сөзін қолдарындағы хаттамада дәлелдеп бере алмады. Көпшілігі қарашада өткен жиналыстар. Ал қалалық білім басқармасының басшысы бұл туралы бізден естіп отырғанын айтып, ол мектеп емес шығар деп таң қалды. Ол мектеп емес шығар ол енді. Ол мен өмірімде қалай тапсырма беремін ондай жағдайға. Сіз күнде естіп отырсыз. Білім басқармасы бұнымен күресіп отыр. Білім басқармасының арнайы бұйрығы бар деген сөзді. Қалалық білім басқармасының басшысы бұл мәселені анықтауға уәде берді. Ата-аналардың біраз бөлігін наразы еткен істің ақыры не болары әзірге белгісіз. Манас Қайыртайұлы, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.